Армысыздар ағайын, ұлттарына эфирінде елден хабар және мен Ақмарал Төлеубек. Құрметті көрермен, айналаңызда болып жатқан қандай да бір маңызды я қызықты оқиғаға куә болсаңыз, ұялы телефоныңызға түсіріп, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жолдаңыздар. Бүгінгі хабарымызға қысқаша тоқталсақ. Бүгіннен бастап еліміз бойынша 21 000 теңгелік жәрдемақыны алуға құжат қабылданады. Бір жасқа дейінгі балаларға қызылшаға қарсы екпе жасалады. Еліміздің бірнеше өңірінде жолдардың сапасы нашар. Осы және өзге де қызықты жаңалықтарымызды жіберіп алмаңыздар. Бағдарламамызды ақжолтай жаңалықпен бастаймыз. Еліміз бойынша әр балаға 21 000 теңге жәрдемақы алуға өтініш қабылдау бүгіннен басталды. Мұндай әлеуметтік көмек көппалалы және аз қамтылған отбасыларға берілетін болады. Жәрдемақыны алу үшін жергілікті әкімдікке, халыққа қызмет көрсету орталығына немесе жұмыспен қамту орталығына өтініш тапсырса болғаны. Қалған жұмысты мемлекеттік қызметкерлер өздері атқаратын болады. Қазіргі заңнамаға сәйкес атаулы әлеуметтік көмек кәмелеттік жасқа дейін төленеді. Егер бала жоғары оқу орнынан кейін білім алса, жәрдемақы 23 жасқа дейін төлене береді. Бүгіннен бастап елімізде қызылшаға қарсы вакцинация жүргізіледі. Биыл қызылша ауруына шалдыққандардың басым көбі бір жасқа дейінгі балаларды құраған. Сол себепті осы жылдан бастап 9 айлық балалардан бастап екпе жүргізілетін болады. Жыл басынан бері осы дертке шалдыққандар саны 4670 адамды құраған. Еліміздің бас санитары Жандарбек Бекшиннің сөзінше, Қазақстанда қызылшаның жаңа мутациясы тарала бастаған және соңғы кездері ауру өршіп тұрғандығын жеткізді. Айта кетсек, қызылшаның инкубациялық кезеңі 20 күнге дейін созылады. Осы уақыттың ішінде оған шалдыққан адам басқа біреуге ауруды оп-оңай жұқтыра алады. Себебі вирус ауа арқылы таралады және науқас отырған жерде 2 сағатқа дейін сақталады. Сондықтан сақтанып жүріңіздер. Еліміздің жастар саясатына өз үлестерін қосып жүрген жалынды жастар Елордада бас қосты. Жиын барысында білім беруді жаңғырту жолында атқарылып жатқан жұмыстар талқыланып, республикалық байқауларда үздік атанған ұстаздар мен студенттер марапатталды. Елордасы Нұрсұлтан қаласында білім өркениеті ұлттық инновациялық ғылыми зерттеу орталығы мен мемлекет тарихи институты бірлесіп, тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыраты» бағдарламалық мақаласын кеңінен насихаттау мақсатындағы Қазақстан білім беруді жаңғырту жолында атты республикалық конференциясын ұйымдастырды. Конференция барысында ұлт ұстазы атты республикалық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Сонымен қатар республикамыздың әр аймағынан келген жалынды да жарқын, алғыр да білімді жастар саясатының дамуына өз үлестерін қосып жүрген жастар жиналды және жылдың үздік студенті атты республикалық байқаудың жеңімпаздары марапатталды. Елордасы Нұрсұлтан қаласынан Ерсұлтан Нүсіпжанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы арнайы елден хабар бағдарламасы үшін. Кез келген азамат өз елінің мәдениетін, әдебиетін, тарихын, ұлттық құндылықтарын білу қажет. Сол тарихи әрі рухани байлықты сақтап, әрі қарай дәріптеу жас ұрпақ меншісінде. Осы орайда Жамбыл облысы Шу ауданының оқушылары өңірдің тарихи әрі көрікті жерлеріне туристік жорыққа шықты. Хабарымыздың тұрақты көрермені Жұмахан Төлеуұлы да саяхатқа бірге барған екен, видеоға назар аударайық. Әлемдік тәжірибеде табыс көзі жағынан туризм мұнай мен газдан кейінгі орынды иеленеді. Туризм кез келген елдің экономикасы үшін тиімді ықпалмен әсер етеді. Туризмді дамытудағы табыс оның мемлекеттік деңгейде қалай қабылданатынына тікелей байланысты. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында еліміздің тарихи мұраларын болашақ ұрпаққа жеткізу үшін балалар, жасөспірімдер өлкетану және туризм орталығы коммуналдық мемлекеттік қазыналық кәсіпорнының бір топ оқушылары тарихи және көрікті жерлеріне туристік өлкетану, экологиялық, биологиялық бағытында саяхат жасады. Қазіргі таңда тұрған жеріміз Жайсан ғұрыптық кешенінің алаңында туристік аудандық туристік өлкетану бағытында үйірмешілер арасында туристік жорық ұйымдастырып жатырмыз. Бұл саяхаттарында оқушылар қалай өткелдерден канаттар арқылы өтумен тауға шығу және тауға шығу кезіндегі туристік құралдарды пайдалану тәсілдерін үйренді. Атап айтар болсақ, балалар, жасөспірімдер өлкетану және туризм орталығында екі бағытта жұмыс жүргізеді. Бірінші бағыты туристік өлкетану бағытында 824 оқушы қамтылса, ал екінші бағыты экологиялық, биологиялық бағыты бойынша 1253 оқушы қамтылған.
Осы атаулы мекемеде 21 үйірме әртүрлі туризм саласының бағыттарымен жұмыстар жүргізеді. Саяхат барысында мамандар көп деген сұрақтарға жауап берді. Оқушыларды көкей кесті сұрақтарын қойып, өз ойларымен бөлісті. Үлкен әсірмен қайтқан оқушылар өз алғыстарын жаудырып, осындай саяхаттардың көптеп ұйымдастырылса екен деген пікірлерін білдірді. Жасан өлкесіне барып, сол жердегі оқу жаттығу ұйымдарына қатыстым. Және де сол жерде белсенді оқушылардың бірі болып, көптеген жарыстарда жүлделі орындарға ие болып жүрдік. Арнайы елден хабар үшін Жамбыл облысы Шу ауданынан Жұмахан Төлеуұлы. Көктем басталғалы бері еліміздің оңтүстік өңірлерінен тұрғындардың жол мәселесіне қатысты шағымданған видеолары хабарымызға жиі келуде. Келесі бейнематериалды Қызылорда қаласынан көрермендеріміз жіберген екен, көрейік. Мына Қызылорданың Арғын Әшірбек көшесі. Кеше жаңбыр жауған, алдын күні де. Көшеміздің сиқы осы. Мына көшемен жүру мүмкін емес. Ар жағы Бауыржан Момышұлы көшесімен түйіскен. Міне, мына көшелеріміз. Шығайын десек, шыға алмай отырмыз. Бұл Арғын Әшірбек көшесі. Басынан аяғына шейін 5 шақырымдай болады. Міне, көшелеріміздің сиқы осы. Осыны көретін көз, еститін құлақ болса, деп елден хабарға жіберуді дұрыс санап отырмын. Қызылорда қаласы, Лапин көшесі. Осы жаққа жол салып берсе, балалар мектепке бара алмайды. Сабақ басталса, көлік келе алмайды, жедел жәрдем келе алмайды үй жаққа. Машиналар бара алмаймыз дейді. Адам машина түгілі адам да жүре алмайды мына жерден. Көріп тұрсыздар мына. Осы жердің жолын салып берсеңіздер. Ал келесі видеоны Жетісай қаласының тұрғыны жіберіпті. Мұнда көшедегі жиналып қалған көлшік судан халықтың жүріп тұруы қиындаған. Жылда қайталанатын бұл мәселені шешуді биліктегілерден бірнеше рет сұрағанымен әзірге еш нәтиже жоқ дейді көрермен. Мақтарал Жетісай, Жетісай ауданы. Жетісай қаласы болып отыр қазір. Мына жерде өтейін десек өте алмай жатырмыз. Мына жерде су басып кеткен қырғын. Мына үйдің қазір балдар садиктен келеді. Бұл кісілер қалай өтеді? Анау қыздарды қараңыз, балдар, кішкентай балдар. Мен өте алмай дуал жағалап қайтып барсам екен, қайқа барсам екен деп ойланып тұр. Сол кісінің күйін біз де кешіп жатырмыз мына жерде. Мен қайтып өтсек екен мына жерден депші. Арман өтуі болып жатыр. Мына суға батып кетеміз ба, қайтеміз? Көктем шыққанда ауырамыз ба тұмаудан деп. Қайтып тағы аяқтан сіз өтеме деп. Мына жағы тура базардың, Үмбетаев атындағы базардың алды. Әуезов көшесінің тура бойындағы центральный базардың алды ғой енді бұл жерде. Көзге түспей қалу мүмкін емес қой, мына қараңыз, машинасы барлар өтіп кетеді. Машинасы жоқ біз сияқтылар қайтып өтеміз бұл жерден. Кішкене көңіл бөліп қараңыздар, болмаса бір кісідей болып жауап беріп, мына жердің суын сорып бастаңыздар, тас төсеп па бірдеңе қылып. Болмаса ақша шығарып ортадан төсейік. Жеде болмаса бір қайық алайық ортадан ақша шығарып. Соны бірдеңе қылыңыздар енді өтініш. Мына адамдар жұмыстан келіп отыр, балдар кішкентай болдыр, өте алмайды. Біз өте алмаймыз. Қайтып өтеміз, мына үйдің ішін бәрі суға толып отыр. Ойдың кішкентай балдары бар. Мен көршім. Әкімшілікке айтасың, әні-міні деп неше жыл өтіп кетті ғой, сәл қараңыздаршы өтініш. Қытайдың Юйчен қаласында сұмдық жағдай орын алды. Балалар алаңында торнадо пайда болып, жойқын жел сол жердегі үрлемелі аттракционды жұлып әкеткен. Сол сәтте балалар ойнап жүрген. Табиғаттың тосын жағдайынан екі бала қайтыс болып, тағы 17 бала мен екі ересек адам түрлі жарақаттар алған. Ардақты ағайын, бізбен бөлісер осындай қызықты ақпараттарыңыз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жіберіңіздер. Өздеріңізден жаңалық күтеміз.